Елімізде зиянгестерді жоюға арналған улы химикаттардың базарларда еркін сатылуына тыйым салынды. Бүгінде ел нарығында арнайы лицензия жоқ, қайдан өндірілгені белгісіз уытты заттар қаптап кеткен. Эпидемиологтар жәндіктер мен кеміргіштерді сеспей қатыратын улардың зияны адамға да қауіпті екенін ескертеді. Мәселен, жыл басынан бері республикада дезинсекциялау препаратын дұрыс қолданбау салдарынан 11 адам уланып, соның біреуі өлімге әкеп соққан. Жуырда министрлік тарапынан 3 санатқа жіктелген қауіптілігі жоғары химиялық заттарды оңды-солды сатуға тыйым салынды. Осыған орай сала мамандары қаладағы сауда орындарына мониторинг жүргізіп, уытты препараттардың әлі де ашық сатылып жатқанын анықтады. Және сатушыларға ескерту беріліп, тұтынушыларға түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Әр препараттың, ненің дәрінің өзінің сапасы мен қауіпсіздігін растайтын құжаттары болу керек. Бүкіл мәліметтер екі тілде жазылу керек. Қазақ және орыс тілдерінде. Бұл өндірушінің қай жерден өндірілгені, оның заңда тұлғаның орналасқан жері, мекенжайы, қай кезде шығарылғандығы, қай жаңағы мерзімге дейін бұның жарамдығы, қалай қолдану керектігі, сондай мәліметтердің бәрі де осылардың сыртында жазылу керек.